Францияда адам зорлаушыларға қарсы заң қатаң. Келешекте қазақстандық заңнамада осындай болуы әбден мүмкін. Себебі мемлекет басшысы биылғы жолдауында мұндай зұлымдық үшін жазаны қатаңдату қажеттігін айтты. Екі мемлекеттің қылмыстық кодекстерінің арасында қандай ұқсастық пен айырмашылықтар бар? Толығырақ келесі материалымызда. Париждегі психолог Светлана Котинаның кеңсесіне тұрмыстық зорлық-зомбылыққа ұшырағандар жиі келеді. Статистикаға сүйенсек, Францияда зорлау деректерінің 80% отбасылық жағдайда болады екен. Егер әйелді зорлаушы бұған дейін онымен азаматтық қатынаста тұрған болса, оның жазасы тіпті ауырлай түседі. Светлана осы қылмысқа қатысты қазақстандық заңның да қатаңдатылуын қолдайтынын айтады. Физическое либо сексуальное насилие. Күш қолдану зорлау бұл қылмыз. Ол заң бойынша жазалануы керек. Сондықтан тараптарды татуластыру, олардың келісімге келуі сынды баптарды алып тастау керек деп ойлаймын. Егер екі мемлекеттің кодекстерін салыстыратын болсақ, айырмашылықтарды бірден байқауға болады. Мысалы, Қазақстанда зорлаушы 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылса, Францияда мұндай қылмыс жасаған тұлғаға мерзім 3 есе артық кесіледі. Адам өлімімен аяқталатын жағдайға қатысты берілетін жаза мерзімі де өзгеше. Мұндай қылмысқа қатысты заң қатаң болуы тиіс. Ол зорлау құрбаны болған адамның қылмысты жасырмауға итермелейтіндей болуы қажет. Францияда үкімнің жартысы осында іс бойынша шығарылады. Заңды қатаңдату қоғамға әсер етеді. Адвокат Стефан Эпине екі мемлекет арасындағы сексуалды қылмыстың жиілігін салыстырып, оның саны шамамен бірдей дегенді айтады. Бірақ мұндай қылмысты халық санына қарай бөліп есептесек, Қазақстанда адам зорлау оқиғалары Францияға қарағанда 4 есе артық дейді сарапшы. Дәурен Ақашұлы, Әлия Сыздықова, Бекхан Тепсаев, Хабар 24, Франция, Париж.